Маңғыстауда Баянды ауылының тұрғындары ауыз су жоқ деп шу шығарды. Ауылдағы ағайын тасып ішуге мәжбүр. Ал оның құны қалтаға салмақ түсіріп тұр дейді баяндылықтар. Олардың айтуынша, бұл проблеманың жалғасып келе жатқанына 3-4 жыл болыпты. Жаз бастаса су тапшы болады екен. Тақырыпты әріптесім Жасұлан Мұқан жалғастырсын. Үлкен насосқа қоюға болады ше? Үлкен насосқа қоюға мен жобаны өзгертпеймін. Жобада қалғандай насос тұрса, сол насос. Сонда онда халықты шырлатып отыра бер онда күнде. Ауыз су үшін тартылған құбыр ауылдықтарды қуантпай тұр. Сарқылып жатыр. Андыны кепкен жұрт құбырдан қайран болмаған соң тасымалмен келетін суды сатып алып әлек. Ал субсидияланған су құны 5 текше метріне 2700 теңге. Кезекпен берілетіндіктен мұның өзі халыққа жетпейді. Лишний өзімнің үйіме құбырмен су бармай кешқандай. Кеше екі күндікте келіп осы Батакашқа келіп айқай шығарып бір күн ақты. Бүгін Баянды бірге ағат деді сізге. Мен келгенімде Баянды бірге қосылды сіздің линияңыз деп айтты маған. Мен бардым, барғаннан кейін кішкенеден кейін су ақты. Жылда осы жазда біздің судың айқайы мәселесі. Көршілерінің бәрі сізде ақты ма, сізде ақты ма деп сұраумен жүреміз біздер. Әкім, осының орынбасары неге қарамайды соны, неге дұрыстамайды. Қазір мысалға су береміз, иә дейді де, аптадан кейін қайта басталады жаңағы ауру. Болмайды онда, осы шешімді бізге шешіп берсін. Су жетіспейді. Білмеймін, бір күн 2 сағат ағады, бір күн 1,5 сағат ағады. Бұлардың өзінің машиндары полный доставка ете алмайды, үлгере алмайды, частный машиндар болмаса. Частный машиндар өзінің бағасын қойды үстіне қазір. Баянды ауылында 1300 түтін, 8,5 мың халық тұрады. Норматив бойынша ауылға 1000 текше метр су жеткілікті. Су түшту зауытынан 1200 текше метр су келіп тұрғанымен, оның өзін мамандар жетпейді дейді. Себебі кей азаматтар ауласына 8 текше метрлік құдық қаздырыпты. Ауылдың басындағылар сол құдықты толтырып аламыз деп жүргенде, өзгелеріне жетпей арты дауға ұласады екен. Нәтижесінде екі ортаға тапшылық туындаған. Напор болмайтын себебі басындағы көшенің, басындағы мысалы төрт көшенің адамдары ашып отырса, ол бүкіл ауылға кететін суды сол көшелерден ары қарай өтпейді су. Олар қашан өздерінің жаңағы құдығын толтырғанша отыра береді. Егер су жүйелері дұрыс тартылып, тіке үйге барып тұрған болса, мысалы да үйге келіп тұрған болса, керегін қолданды басқа кезде тойтықтын болса, мен 24-те 7 сық су бере аламын. Мысалы 1000 текше метр маған жетеді былай қарағанда. Жоба бойынша жоба солай жасалған. Жергілікті әкімдік су түшту зауыты алдағы уақытта өнім көлемін арттырады. Сол кезде мәселе туындамайды деп сендіреді. Мембрананың қуаттылығын күшейту керек, көбейту керек. Біздің енді ең шешілетін, шешімін табуға келетін мәселе осы. Алдағы уақытта уәдесін берген, осы енді көтеруге 1000 кубқа, 1500 кубқа дейін берілетін су көлемін көтеру жоспарлануда. Ауыл басшысы су мәселесінің шешілу күні алыс емес екенін айтты. Келесі аптада реттеледі деп уәде берді. Бірақ тұрғындар су қорын жинамай қажетін ғана құйдыру керек екен. Сонда су қысымы реттеліп, көпшілікке тең жетеді деп сендірді жергілікті билік. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.